оқимын және мектеп лидеріне үміткермін. Мен негізі 2-ші жыл бойы сайланып жатырмын, яғни менің тәжірибем өте мол. Осы сайлау маған өте көп нәрсені үйретті. Осы жалпы көшбасшылық қабілеттерді жақсартуға және осы командамен жұмыс істеуге. Осы сайлау арқылы мен осы партияаралық конфликттерді шешуді үйрендім және олармен достық қарым-қатынас құруды үйрендім. Одан бөлек мен өзімнің идеяларымды креативтілікпен астастыра отырып, жаңа жобалар, жаңа іс-шаралар ұйымдастыруды үйрендім. Және сонымен қоса командамен жұмысты, яғни қалай командадағы рухты сақтап қалуды үйрендім. Және менің ойымша болашақта осы жыл бойы біз өзін-өзі басқару ұйымында қаламыз және осы жылы өте керемет жұмыс жасаймыз. Менің ойлауымша, Назарбаев зияткерлік мектептерінің лидері дегеніміз барша мектеп әкімшілігі, мұғалімдер және де оқушылар арасындағы байланысты қалыптастырып, мектепте болып жатқан әрбір іс-шарада әрбір тұлғаның қанағаттануын қамтамасыз ететін тұлға. Және де біз осы сайлау науқанында көптеген іс-шаралар ұйымдастырдық, және де менің сүйген тәжірибем өте мол. Менің түсінуімше, негізінен нағыз лидер дегеніміз әрбір қиындыққа оңай төтеп беріп, шыдамды болып, және де өзінің артынан ерген әріптестерінің ойын тыңдап, дұрыс шешім қабылдайды адам. Назарбаев зияткерлік мектебі лидерлердің тоғысқан ортасы деп ойлаймын. Мектеп президенті мұғалімдер мен оқушылардың арасындағы алтын көпір іспетті. Мектеп лидері екі тараптың арасындағы қызығушыларды ескеріп, мектеп игілігі үшін қызмет ету керек. Осы сайлау науқанына қатысу арқылы мен өзімнің лидерлік қасиеттерімді шыңдай түстім. Және де жаңа адамдармен танысып, өзім коммуникация дағдыларымды күшейттім. Алдағы уақытта бәріміз бірге жұмыс жасаймыз деген үміттемін.